Мына жерде тұрған үш арша ағашы, мына біріншісі, ар жағында екіншісі тұр. Сосын тағы біреуін қазір көрсетемін. Осы ағаштарды мен өз қолыммен тамырлатып, үйде терезе алдында өсірген ағаштар. Содан кейін қыс бойы өсіп, біраз биіктікке жеткеннен кейін көктемде далаға шығарып отырғызып, осындай жағдайға жетті. Мына бергісінің биіктігі 1,80 метр шамамен. Бұның сұрпы Skyrocket деп аталады арша. Арғысы шамамен 1,70 метр. Бұның сұрпы Blue Arrow. Жаздың күні бұлар өте керемет сондай түске ие. Түсі осылардың керемет. Қазір үшіншісін көрсетейін. Мына тұрған үшінші арша ағашы. Бұның сұрпы бөлек, ана алдыңғыларға қарағанда. Алдыңғы екі арша ағашы, олар бір-біріне ұқсас, бірақ та ерекшеліктері бар. Бірақ өсу жағынан кішкене ұқсас келеді. Мынау мүлде бөлек. Бұның өсу биіктігі де аналарға қарағанда биіктеу. Бұның биіктігі 2,5 метр. Бірақ жастары, үшеуінің жастары бірдей. Сол бір жазда далаға шығарып отырғызылып, қазір биыл 3-ші жыл далада өскеніне осындай деңгейге жетті бұлар. Мына сияқты шыбығынан, бұтағынан алып тамырлаттым. Тамырлатқанда далада, кәдімгі жерге тамырлаттым. Менде оған ұқсас видео бар. Қарақатты күзде тамырлату деген атпен тұр ғой деймін. Сол видеоны қарасаңыздар болады. Дәл сол сияқты әдіспен осы аршаларды далада жерге тамырлаттым. Қоршаудың солтүстік жағы үнемі көлеңке болып тұратын жер. Қарақатты күзде тамырлатсам, бұларды мен көктемде тамырлаттым да үстін жауып қойдым. Баклажкамен 2 ай бойы беті жабық тұрды. Одан кейін тамырлап алғаннан кейін бұларды мен күзде үйге көшірдім. Үйде қалай өскен қазір мен сіздерге суреттері осы экранға шығарып қоямын. Үй жағдайында бұлар өте жақсы өседі. Өзі тамырлаған кезде бұлардың биіктігі шамамен 5-6 сантиметр ғана болған шығар. Биіктігі осындай ғана болды. 10 сантиметрге дейін шамамен. Сол күйі тамырлатып, оларды ішке апарып отырғызғаннан кейін үйдің ішінде бұл аршалар өте тамаша өседі екен. Қыс бойы үйдің ішінде өсіп, ана терезенің биіктігіне барып көктемге жеткен кезде терезенің үстіңгі жағына тиіп қалды олардың биіктігі. Одан кейін күн жылып, топырақ жылынғаннан кейін далаға шығарып отырғыздым. Мына тұрғандар сол аршаның сұрыптары. Бұлар да көктемде далада тамырлатылған. Содан кейін күзде салқын түскеннен кейін шелектерге отырғызып үйге кіргіздім. Күн салқын түскеннен кейін бұлар да ұйқыға кетеді. Жапырақты ағаштар жапырағын тастаған кезде, егерде бұларды өсіп тұрған кезде қазып алсақ, алып жатқан кезде қанша тырыссақ та тамыр зақымданады. Одан кейін өсіп тұрған кез болса, бұлар қурайды. Сондықтан да күзде бұлардың өсу процесі тоқтағаннан кейін қазып аламыз, ұйықтағаннан кейін. Одан кейін үйге алып келіп отырғызғаннан кейін біраз күн өткен соң, шамасы бір аптадан кейін бұлар қайта ояна бастайды. Ояну белгілері міне көрініп тұр. Ұштарын қарасақ, міне жасыл болып, ашық түсте оянған бүршіктердің орны міне көрініп тұр. Мына жерде 0,5 сантиметрден аса өсу бар, мына жерде 1 сантиметрдей. Әрбір бұтақтың ұшына қарасақ, міне ояну белгілері көрініп тұр. Енді бұлар көктемге дейін осылай өсуі жалғасады бұлардың. Қазір бұны кіргізгенге шамамен бір 2 аптадан аса уақыт болып қалды. Алдымен осылай оянып алады да, одан кейін өсіп бастайды. Көктемге дейін бұлардың биіктігі төбеге дейін бірақ жетеді. Ана алдыңғы екеуінде дәл солай болған. Бұларда да шамамен солай болады деп мөлшерлеуге болады. Одан кейін қаламшаларды үйге алып келіп, тікелей үй ішінде тамырлатуға болады дегенде мәліметтер бар. Бірақ та бұл әдістен мен әлі нәтиже көрген жоқпын. Осыған дейін бірнеше рет аршаңында, боз аршаңында қаламшаларын үйде тамырлатып көрдім. Бірақ та ешқандай нәтиже болған жоқ. Сондықтан да бұл жасап жатқаным жай ғана менде эксперимент. Қазіргі күнде менде 100% нәтиже беріп тұрған ол далада тамырлату. Далада тамырлатқаннан кейін үйге алып келудегі мақсат бұл жерде бір маусым уақыт өтіп, бұлардың биіктігін біраз өсіріп алу. Ерте көктемде тамырлатқаннан кейін бұлардың биіктігі аса өсе қоймайды. Бір 3-4 сантиметр ғана өседі. Сол тамырлатқан жылы күзге дейін тұрғанда әрі кетсе бір 3-4 сантиметр өседі, одан артық өспейді. Одан кейін оларды қыс бойы солай далада қалдыратын болсақ, олар сол күйі ұйқыға кетеді. Одан кейін көктемде қайта өсіп бастайды. Енді біраз уақыт жоғалтады. Мен өзіме қажет мөлшерді осылай үйге кіргізіп аламын да, үйде өсіріп, біраз биіктеп алады. Одан кейін далаға отырғызған кезде ол енді кәдімгідей көрнекі болып көзге көрініп қалады. Одан кейін олардың өсуі де біраз жақсы болады. Енді екінші мәселе, бұларды тамырлату үшін бұндай қаламшаларды, бұлардың қылқан жапырақтарын қайдан алуға болады деген сұрақ туындайтын болса,
Шынында бұлардың үлкен экземплярдағы көлемдері өте қымбат тұрады. Бұдан кішірек көлемдегісін сатып алып, оны далаға отырғызғаннан кейін, оның артық бұтақтарын қиған кезде, содан бірнеше осылай көшет шығаруға болады. Мен өзім де дәл осылай жасадым. Басында мен бозаршаның 10 түбін сатып алдым да, одан кейін содан тамырлатып, қазіргі күнде менде арша бозаршадан үй жанында 50 түптей өседі. Үлкені бар, кішісі бар. Енді өткенде мен бау-бақша орталығына барсам, мендегі осы 1,5 метрліктей осы шамадағы өсіп тұрған аршаларды 25 мың деп тұр, біреуін. Енді ойлаңыз, одан 20-25 мыңнан 50 түпті сатып алғанда миллионнан асып кететін ақша. Сондықтан да кішірек көлемдегісінен бірнеше сұрпынан сатып алып, содан өзімізге көбейтсек болады. Бірақ та бұл уақытты талап етеді, біраз шыдамдылық керек, біраз жыл уақыт сарп ету керек. Енді кімге бірден нәтиже қажет болса, мысалы үшін жаңадан салынып жатқан құрылыс, оның жанына үлкен көлемдегісін әкеліп отырса, әрине ол бірден жақсы нәтиже береді, бірақ та ол жерде үлкен қаражат талап етеді бұлар. Сондықтан енді әркімнің өзінің қажетіне қарай немесе уақытын сарп етіп, біраз жыл ішінде өзіне қажетті өсіріп алады, немесе көп ақшасын сарп етіп, бірден нәтиже ала алады. Бұл жерде екеуінің біреуі. Жалпы айтқанда мәлімет осы. Егер де мәліметтер ұнаған болса, арнаға жазылып, лайк батырмасын басып, пікір қалдырып қойыңыздар.